Достар, бүгін біз 2023 жылы шыққан «Хитмен. Последнее дело» деген керемет боевик киноға шолу жасаймыз. Бейнені аяғына дейін көрек, достар. Ал ондай болса, шолуды бастайық. Кино басында Джон Кнокс деген кісі кафеге келеді. Оны Томас деген досы күтіп отыр екен. Екеуі алдағы келлерлік жұмыс туралы айта кетеді. Сөйтсе, екеуі де профессионал жалдамалы киллерлер екен. Екеуі тамаққа тапсырыс береді. Бір кезде Джон асығыстық жасап, тез арада кету керек дейді. Олар сосын сыртқа шығып, тағы да жұмыстары туралы сөйлеседі де үйлеріне аттанады. Келесі күні Джон дәрігерге көрінуге келеді. Оның ойынша денсаулығы нашарлап жүр екен. Шынымен дәрігер солай жазып береді. Джонда емделмейтін бір аурудың түрін тауып алады. Яғни жақын арада көз жұмасын дейді. Джон сәл уайымдап қалады, бірақ еңсесін түсірмейді. Кейін Джон мен Томас екеуі өздерінің жоспарлаған тапсырыстарына барады. Жоспар бойынша бір клиентті алып тастау еді. Олар үйдің ауласына кіреді, Томас басқа есік жаққа кетіп қалады. Осы кезде Джон суға түсіп жатқан клиентті де, онымен бірге болған қызды да атып түсіреді. Сосын із қалмасын деп душтың ішін жинастыра бастайды. Кенет біреудің келе жатқанын сезіп қойып, тапаншамен атып қалады. Келген адам Томас еді. Джон артынан өзіне тапсырыс берген бастығына болғанды айта бастайды. Солай жағдай болып қалды дейді. Тіпті байқамай қалдым дейді. Бірден полиция қызметкерлері келеді. Эмили деген детектив әйел жүреді. Ешқандай дәлел таба алмайды. Олар бірін-бірі атты деп болжайды. Солай Джон жасап кетіпті. Алайда Эмили келіспейді. Бұның бәрін бір адам өлтірді де кетіп қалды деп өз ойын айтады. Джон келесі күні өзінің бір таныс досына барады. Осы жерде Джон болған жағдайдың бәрін айтып береді. Томасты қалай өлтіріп алғанын айтады. Түнге қарай Джон өзінің үйінде жүргенде біреу есікке дабыл береді. Келіп тұрған Майлз деген ұлы еді. Оның қолы денесі бәрі қан болып тұр. Әкесінен көмек сұрайды. Джон ұлына үйге кір дейді. Ал не болған айт дейді. Сонда Майлз айта бастайды. Менің кішкентай 16 жастағы қызым бар. Байқадым, бір жігіті пайда болыпты. Бірақ жасы үлкен еді. Мен үйіне барып қызыма жақындама деп ескертіп едім. Алайда әлгі жігіт керісінше қызым туралы неше түрлі сөздер айта бастады. Шыдай алмай мен оған атылдым да, оны ас үйдегі пышақпен өлтірдім. Ашуланғаннан пышақтай бердім дейді. Я всадил нож в шею. Я бил ножом. Джон ұлына қарап, менен қандай көмек керек дейді. Майлз жыламсырап, енді не істеймін? Басқа ешкімнен ештеңе сұрай алмаймын. Мәжбүрлі түрде дейді. Сөйтсе, ұлы мен әкесі баяғыдан бері араласпайды екен. Ал енді Джон шебер қой киллер болғандықтан Майлз көмек сұрау үшін келіпті. Осындай жағдайда не істеймін дейді. Джон ұлына пышақты шығар дейді. Сосын суға түсіп алда жаңа киімді ауыстырып ал дейді. Одан кейін үйге барасында бәрін ұмытасын дейді. Джон сосын ұлы үшін жаңағы мерт болған жігіттің үйіне барады. Бай тұрады екен. Джон сол үйге кіріп не болған бәрін қарап алады да, одан кейін сыртта күзетханада отырған жігітті талдырып тастайды. Сосын камералардағы түсіп қалған Майлздың бейнесінің күнін айын өзгертіп тастайды. Майлз түнге қарай үйінде отырады. Қасына әйел келеді. Қызымызды тыныштандырдым дейді. Джон келесі күні Хавьер деген ескі досына барады. Аль Пачино ғой. Ол досынан ақыл кеңес сұрайды. Ал әлгі жігіттің үйіне полиция қызметкерлері келеді. Эмили де осында. Олар әлгі жігіттің бойынан ешқандай да күдікті ештеңе байқамайды. Бірақ күзеттегі адамның талып қалғанын біліп алады. Алайда камералардағы диск жоқ дейді. Майлз әйелі және қызымен клиникаға келеді. Ол жерде Майлздың қызына бірнеше сұрақтар қойылуы тиіс еді. Ал Джон алдыңғы жұмысы үшін ақшасын алады. Жұмысты берген сол досы Хавьер екен. Керекті жәшіктен алып кетесің, сонда ақшаң дейді. Түнге қарай Джон ұлы Майлзбен кездеседі. Олар кафеде тамақтанады. Джон ұлына қарап, егер қолыңдағы жараңды біреулер сұраса, менің үйімде қонақты болып кесіп алдым деп айт дейді. Майлз болса, күні бойы клиникада жүргенін айтады. Майлз одан кейін әкесінен кешірім сұрағандай болады. Араласпай кеткенім үшін кешірші. Негізі сен жақсы әке болдың, бірақ киллер екеніңді білгенде бәрі өзгерді дейді.
Джон артынан олын үйіне апарып тастайды. Келесі күні Майлз далада отбасымен тамақтанып отырады. Бір жігіт олардың отырғанын қарап қалады. Сол кезде Майлз қызғанып, менің қызыма көз салдың ба деп оны ұрып тастайды. Полиция қызметкерлері Джонға келеді. Сізді полиция бөлімшесіне шақыруда, сөйлесе аламыз ба дейді. Джон оларға жарайды деп барады. Сұрақ алуға сол детектив Эймиле келеді. Бірақ ешқандай да қарсы сөз Джонға айталмайды. Джон айтарын айтып болып, енді мен кеттім деп орнынан тұрып кете салады. Кейін Джон қоштасу үшін бұрынғы әйеліне барады, яғни Майлздың анасына барады. Екеуі бір-бірімен сөйлесіп, Джон сапарға кетейін деп жатқан айтады. Бұл қайтып келмейтін сапар дейді. Әйелі түсініп қояды. Үйінде кешке қарай Джон ақшаларын санап қарап отырады. Сол кезде Джонмен бірге тұрып жүрген қыз келеді. Сосын ол да кетіп болады. Полиция қызметкерлері Майлздың отбасын сұрақ алуға шақырады. Әрбірін жеке кабинеттерде ұстайды. Сол кезде Майлзға камераға түсіп қалған бейнесін көрсетеді. Сол түні әлгі жігіт мерт болған күні осы жақта не істедіңіз деп сұрақ қоя бастайды. Майлз не айтарын білмей қалады. Осылайша оны кінәлі деп шешіп, Майлзды түрмеге қамап тастайды. Джонның денсаулығы күн сайын нашарлай бастайды. Хабер досы оны үйіне апарып тастайды. Түнге қарай үйінде жүрсе, бірнеше жігіттер келіп тұр екен. Оларды Джонға келіп жүрген қыз әкеліпті. Бәрі сол ақша үшін. Джон тез қозғалып, бұлардың бәрін жығады да, сосын сатып кеткен қызына жақындайды. Қызы болса, кешірім сұрауда. Бірақ Джон түсіндіреді. Бұның бәрі сен үшін еді. Олай жасамауын керек еді дейді. Кейін Джон ұлына түрмеге барады. Ұлы болса жылауда, не істеймін дейді, неге солай жасадың деп қояды. Оған Джон ұлына, кезінде сен мені сатып кеттің ғой. Есіңде ме, мен сол үшін 6 жыл түрмеде отырдым дейді. Оны сен жасадың дейді. Қайта Майлз мойындамай тұр. Сосын Джон кетіп болады. Джон Хавьерге өтініш айтады. Ұлының түрмеде отырғанына іші күйіп, кінәні өз мойнына аламын деп шешеді. Полиция бөлімшесіне қоңырау шалып, жас жігітті өлтірген Джон деп айтшы дейді. Полиция бөлімшесінде кәсіби хакер әйел Эмилиге алдыңғы камераға түсірілген бейне туралы айтады. Бұның уақытын өзгертіп қойыпты, монтаждап жасалып қойған, біреудің өзгерткені көрініп тұр дейді. Бір кезде оларға Хавьер қоңырау шалады. Сосын сол бүкіл қылмысты жасаған Джон деп айтады. Полиция қызметкерлері бірден Джонның үйіне барады. Қараса, үйінде тағы да бір адамның денесі жатыр екен. Олар Джонды алып кетеді. Кейін Эмили Майлзды босатып, сіз боссыз, сізден жала алынады, үйге барсаңыз болады дейді. Майлз түсінбей отыр. Біраз уақыттан соң Майлз түрмеге әкесіне барады. Әкесі деген қатты әлсіреп қалыпты. Ауруы қатты асқынған болу керек, тіпті аптаның қай күні екенін шатастырып, олынан сұрап тұрады. Майлз бір жылап алады да, сосын кетіп қалады. Джон түрмеде жүріп, терезеге қарап тұрады. Солай кино аяқталады.